сәлем достар біз сіздермен бүгін он жиырма екінші нұсқаны ағылшын тілі пәнінен талдайтын боламыз сонымен бірінші сұраққа қарасақ the synonym of the word distinct дейді Distinct сөзінің синонимін тап дейді Distinct сөзінің аудармасы ясный яғни анық деген мағынаны білдіреді а варианты eligible подходящий diverse, разнообразный компетитив конкурентный challenging, испытывающий clear – ясный яғни анық деген мағынаны білдіреді е сонда дистинкт сөзінің синонимі ple болады өздеріңізге түртіп жазып алып отырсаңыздар болады келесі сұрағымыз антоним of the word kind дейді kind сөзінің аудармасы мейірімді яғни мейірімсіз деген сөзді біз табуымыз керек мейірімсіз деген сөзді сөз префикс арқылы жасалынып тұр unkind яғни дұрыс варианты е варианты kind unkind антоним болады depressing weze депрессивная погода яғни депрессивті ауа райы депрессивті деген сөзге сұрақ қоятын болсақ қандай қандай ауа райы депрессивті ауа райы яғни бұл сын есімнің сұрағы ал сын есімді ағылшынша біз аджектив дейміз сонымен дұрыс варианты б варианты келесі сұрағымыз the correct answer дұрыс жауап дейді how old are you жасың нешеде яғни жауап бергенде жасымызды айтамыз иә i am ten яғни дұрыс варианты б келесі сұрағымыз the noun wis suffix дейді Noun дегеніміз зат есім suffix дегеніміз суффикс яғни зат есім бар суффикс сөзді тап дейді бұл жерде қарап отырсаңыздар е варианты importance. анс деген бізде зат есімнің суффиксі болып табылады алтыншы сұрақ nes is the suffix of дейді nes ненің суффиксі дейді өздеріңізге түртіп жазып алып отырсаңыздар болады Нес деген ол noun-ның суффиксі яғни қазақшасы зат есімнің суффиксі жетінші сұрақ affiрмативe сентенс дейді affirmative sentence дегеніміз ол болымды сөйлем өздеріңіз білетіндей affirmative sentence negative sentence және interrogative сентенс болады affirmative сентенс болымды сөйлем негатив сөйлем негатив negative sentence деген болымсыз сөйлем interrogative sentence сұраулы сөйлем яғни бізден жай ғана болымды сөйлем Та, табыңыз дейді болымды сөйлем мына б it's an interesting book жай ғана сөйлем ал енді қалған варианттарға қарап отырсаңыздар мына жерде wasn't its it's a negative sentence because of not uh, с вариантына қарап отырсақ hadnt again he not haven't again not е вариантында да ont again not яғни барлық сөйлем негатив сентенске жатады себебі not бар келесі сұрағымыз сегізінші the right variant дейді дұрыс вариантын табыңыз дейді i asked where are you running төл сөзді сөзге айналдырған кезде бір шақ кейін кетіп отырамыз мысалға мына сөйлеміз where are you running дегеніміз present continuous деп берілген яғни біз оны past йна пас continuusқа өзгертуіміз керек яғни пас continus қалай жасалынады бізде was wa және етістікке ing жалғау жалғанып тұрады яғни мына жердегі eiza бізде ә, бір шақ кейінге қарай кеткенімізде ол was өге ө, өзгереді сондықтан да бізде бұл жерде қарап отырсаңыздар б варианты дұрыс міне we she was running себебі sшидің жанында was қолданылады сонда бізде дұрыс варианты б келесі сұрақ there is there are incorrect form дейді there is eraның құрылымының дұрыс вариантын қой дейді ал енді ол үшін біз сөйлемімізге мән беруіміз керек for chairs and a table in our kitchen зат есімге мән беруіміз керек бұл жерде there is, жекеше түрде қолданылады there are, көпше түрде қолданылады бізде мына жерде for chairs деп тұр яғни it's a plural form, яғни көпше түрі сондықтан да біз theраны белгілейміз сонда дұрыс варианты бізде е e варианты келесі сұрағымыз бізде елтану <coughs> сұрағы the national emblem of canada is дейді яғни канаданың ұлттық эмблемасы не дейді канаданың ұлттық эмблемасы үйенкі жапырағы ал үйеңкі жапырақты ағылшынша ағылшын тілінде біз оны The Maple Leaf дейміз бұны өздеріңізге түртіп жазып отырсаңыздар болады сұрағын келесі сұрақ 11 бірінші сұрақ бізде бұл жерде мәтін берілген мәтіннен дұрыс жауабын табуымыз керек ол үшін біз мына жердегі сұраққа мән берейік қане сіздермен сұрақты оқып аударайық иә why did students of amsterdam paint bicycles дейді яғни амстердам студенттері велосипедті неліктен бояған бұл үшін біз кілт сөздерді іздеуіміз керек не үшін бояған екен себебі олар энергияны үнемдеу үшін бояған екен қоқысты азайту үшін бояған екен және обеспечить ә, бесплатный общественный транспорт дейді тегін көлікпен қамтамасыз ету үшін бояған екен ал енді осы ә, кілт сөздер мына варианттардың ішінде бар ма екен қазір іздеп біз сіздермен көрейік яғни қарап отырсаңыздар еш жерде жоқ тек қана мына сөйлем мына еде ғана берілген сонда дұрыс жауабы бізде it provides free public transport. аудармасы обеспечить бесплатный общественный транспорт яғни тегін қоғамдық көлікпен қамтамасыз ету сонымен дұрыс варианты бізде е варианты болады он екінші сұрақ Suitable pronoun дейді тиісті есімдікті қойыңыз дейді up till now i have learned english all by дейді яғни бұл жерде біз мән береміз мән беретініміз ай ай бізде өздік не өзгерген кезде жанында қолданған кезде ол ай қа өзгереді ай болғанда myself болады дұрыс варианты сонда а Мысалы, she болса herself болар еді he болса himself болар еді жақсы келесі сұрағымыз 13-ші сұрақ the right вариант дұрыс дұрысын тап дейді Do you like shoes? яғни shoes деген мына жерде ә, көпше түрде берілген сондықтан да біз сілтеу есімдігінің көпше түрде қолданылатынын табуымыз керек дұрыс варианты does. аналар деген мағынаны білдіреді келесі сұрағымыз the synonym of the word visit дейді Visit сөзінің синонимін табыңыз дейді бұл сөзді сіздер өздеріңізге түртіп жазып алып отырсаңыздар болады визит Call он деген екеуі де навещать яғни бару посещать деген мағынаны білдіреді келесі 15 бесінші сұрақ tuny miles дейді бұл жерде біз дұрыс сөйлемді табуымыз керек tuni miles doesn't a great distance for me дұрыс емес бұл жерде not not дұрыс емес донт бұл жерде дұрыс варианты негізі is not a great distance for me деген дұрыс болады tuni мiлс деген мына жерде көпшілікде тұрғанымен де біз ол избен қолданамыз қолданамыз себебі мейлі деген сөзді мағынасын береді келесі сұрағымызға қарасақ 16 алтыншы сұрақ the correct form of complex subject дейді complex subject дегеніміз ағылшын тілінде күрделі бастауыш яғни сіздер оның формуласын жаттап алсаңыздар болады бастауыштан кейін міндетті түрде тbe етістігі кездеседі содан кейін етістік үшінші формада үшінші формада болмаса диd жалғау жалғанады содан кейін қайтадан етістік келеді мысалға қарап отырсаңыздар міне түбе етістігі а вариантында бар және д вариантында бар ал бізге керегі в үш дейді д вариантына қарап отырсаңыздар анж жалғанған сондықтан бізге д варианты келмейді дұрыс емес сонда дұрыс варианты бізде а варианты і түбе етістігі тұр міне қарасаңыздар етістік тұр және қайтадан етістік келіп отыр формуласын өздеріңізге түртіп жазып алуларыңызға болады келесі сұрағымыз 17 жетінші сұрақ whatson one out дейді яғни біреуін алып тастаңыз дейді назарбаевтың 2050 жылғы стратегиясында жарияланған дейді яғни не жарияланған мына соның ішінде жарияланбағанын біз белгілеуіміз керек building the ecological plant дейді экологиялық зауыт салу қазақстанның нағыз патриоттары жайлы жарияланған с вариантында еркін адамдардың гүлденген қоғам туралы айтылған The варианты had working еңбек қор адамдар жайлы айтылған жарияланған е вариантына мемлекет деді жаңа біліммен ғылыммен және технологиямен дейді яғни қарап отырсаңыздар бұл жерде біз өзіміздің логикамызға сүйенетін болсақ немесе өзіміздің оқыға, оқып тергенімізден білетін болсақ бізде а варианты бұл жерде жарияланбаған неліктен себебі экологиялық зауыт туралы айтыл жарияланбаған бұл стратегияда сонымен дұрыс варианты а болады Келес сұрақ 18-ші. Countable noun in singular дейді яғни singular дегеніміз ол жекеше түрдегі жекеше түрдегі саналатын зат есімді бізде тап дейді саналатын зат есім жекеше түрдегі students болады Each student болады сонымен д дұ, варианты дұрыс Boss sisters көпшітр its a plural form questions its a plural form. Eggs its a plal for foo саналмайтын зат есім он тоғызыншы сұрақ suitable prepositions тиісті предлогты қойыңыз дейді яғни транспорттың алдында бізде бай қолданылады сонымен дұрыс варианты сонда of going by train болады дұрыс жауабы с варианты келесі жиырмасыншы сұрақ Reported speech дейді яғни төлеу сөз берілген бізге иә жаңаде біз сіз, мен сіздерге айтып өткенде, бір шақ кейін кетіп отырамыз сонда мына жерде қарасаңыздар көмекшісі will be built дейді яғни оны кер шақ бір шаққа артқа кететін болсақ ол would be built болады сонда бізде бірақ жерде would be built тұр міне с вариантына қарасаңыздар would be built. сонда дұр жауабы с варианты болады келесі сұрағымыз енді 21 бірінші ә, сұрақтан бастап бізде бір немесе бірнеше жауап дұрыс варианттарды белгілеуіміз керек болады choose the adjectives in the superlative degree дейді яғни superlative degree дегеніміз күшейтпелі шырай табамыз дейді бір өздеріңіз білетіндей бір буынды есімдерге эсти жалғанады ал көп буынды сын есімдердің алдына мост қойылады ал енді дұрыс жауаптарды іздеп көрейік сонымен а варианты the eldest Бұл бір буынды сын есім the most important. көп буынды сын есім және the most industrial. бұл да көп буынды сын есім. яғни көп буынды сын есімдердің алдына мост қойылады The most. The most ал бір буынды сын есімдерге EST жалғауы жалғанады келесі сұрақ single noun. single noun дегеніміз ол жекеше түрдегі зат есімді тап дейді maнaжer жекеше түрде тұр жекеше түрде тұр family жекеше түрде тұр ал қалғандар көпше тұр басe potatoes dresses cities boxes келесі сұраққа көшетін болсақ жиырма үшінші сұрақ синоним to modern дейді яғни modern деген сөздің синонимін тап дейді modern дегеніміз жаңа свежий жаңа үлгідегі деген сөздерді білдіреді бұл жердегі оған синоним болып келетін сөздер өздеріңізге түртіп жазып алып отырсаңыздар болады recent бұлда свежий жаңа up to date және new Ол сөздер бір біріне ұқсас мағынасы. ұқсас мағынадағы сөздер келесі сұрақ choose the words with the second type of syllable дейді яғни екінші типтік ә, буындағы сөзді табыңыз дейді екінші тип дегеніміз ол жабық буын бізде Rank, екінші тип жабық буын Bad жабық буын және miss жабық буын Ұғы, келесі сұрағымыз 25 бесінші сұрақ Choose комплекс object дейді комплекс object дегеніміз бізде күрделі толықтауыш күрделі толықтауыштың да формуласын өздеріңіздеріңізге түртіп жазып жаттап алсаңыздар болады сөйлемнің ішінде міндетті түрде етістік бастауыштан кейін етістік келеді етістіктен кейін толықтауыш одан кейін қайтадан етістік тұрады ал енді сөйлем сондай осындай формуладағы сөздерді табуға тырысайық д варианты міне бастауыштан етістік келіп тұр толықтауыш қайтадан етістік яғни д варианты дұрыс міне i saw the fire slowly conquering. кешіріңіздер I, міне бастауыш so баяндауыш fire slowly, толықтауыш мына сөз қайтадан етістікке жатады сонда е варианты дұрыс ғына келесі қарап отырсаңыздар сөйлемі іздеп көрейік нін бастауыш тұр баяндауыш толықтауыш қайтадан баяндауыш келіп тұр сонда h варианты сонымен дұрыс варианттар d и -E h келесі 26 алтыншы сұрақ choose the complex subject яғни комплекс subject Комплекс subject кішкене обjектке қарағанда оның формуласы басқалау Комплекс subject дегеніміз бағанағы айтып өткендей күрделі бастауыш яғни он бастауыштан кейін түбі етістігі болады етістік үшінші формада болады содан кейін қайтадан етістік келеді ал іздеп көрейік міне бастауыштан кейін міне етістігі тұр баяндауыш тұр қайтадан етістік келіп тұр сонда д варианты дұрыс д варианты дұрыс Үғы, енді е вариантына қараймыз міне бастауыш бастауыштан кейін түбі етістігі тұр баяндауыш тұр қайтадан етістік келіп тұр сонда д е варианттары дұрыс болады мына формулаларды өздеріңізге жазып алсаңыздар болады келесі сұрақ 27 жетінші сұрақ The right вариант дейді яғни дұрыс жауабын тап дейді preposition in is used дейді In предлогы қай жерде қолданылады дейді In предлогы бізде жылдардың алдында қолданылады мысалы лаура was born in 1990. Laura лаура жылы туылды дейді Ғым, келесі g вариант i'm going out мен сыртқа барамын дейді i'll be back in an hour яғни бір сағаттың көлемінде оралам деген мағынаны білдіреді сондықтан мына жерде in қолданылады және тағы бір жерде қолданылады. i always feel tired in the evening қашан кешкісін дегенде in қолданылады in the morning таңертеңсін in. in the afternoon, түс қайта деген сөздердің алдында міндетті түрде in предлогы қолданылады келесі сұрағымыз 28 сегізінші сұрақ Choose the pronouns in a singular form дейді яғни жекеше түрдегі тұрған есімдікті тап дейді жекеше түрде тұрған he she, және f келесі қайтадан 29 тоғызыншы сұрақ комплекс обжект. күрделі толықтауыш қайтадан келді оның формуласын өздеріңіз жаңа айтып өткендей етістік толықтауыш қайтадан етістік келеді сонымен дұрыс жауаптары ә, есімдіктен кей мен кейін міне бастауыштан кейінто ә, етістік толықтауыш міне қайтадан етістік келіп тұр а варианты. Құхы, содан кейін, мені, етістік, тоғтауш, варианты содан кейін мына жерде міне етістік толықтауыш қайтадан етістік б варианты содан кейін міне сubject сuбjекттен кейін міне етістік келіп тұр етісіктен кейін қайтадан толықтауш қайтадан етістік осы формуладан іздеп таба салуға болады сонымен дұрыс варианты a b g келесі сұрағымыз отызыншы сұрақ бұл жерде мәтін берілген бізге мәтіннің сұрағын оқиық what os mr Nelson's AIM дейді яғни нелсон мырзаның мақсаты не болды кілт сөздерді мен, сіз, мен сіздерге мына жерде белгілеп қойдым оның мақсаты шериф боп, сайла, ұм, шериф болғысы келді және өзіне дауыс жинағысы келді дауыс жинауды адамдардан сұрады яғни а варианттан қарайсақ obtain мені яғни оған көп дауыс керек болды иә және lots of money. жоқ ақша керек емес оған басқа елге бару жоқ жаңа машина сатып алу дейді жоқ Түбе шериф ол шериф болғысы келді дұрыс вариант сонда дұрыс варианты а е келесі ол мұғалім болғысы келдіейді мұғалім болғысы келген жоқ жаңа үй сатып алғысы келді жаңа ферма құрғысы келді дейді жоқ олардың ешқайсысы дұрыс емес тек қана бізде ол шериф болғысы келді және көп дауыс беруін ол сұрады сонымен дұрыс варианты және и рахмет менімен бірге болғандарыңызға енді келешекте осылай біз сіздермен басқа да нұсқаларды талдайтын боламыз